Еліміз Біріккен ұлттар ұйымының мүгедектер құқықтары жөніндегі конвенциясын бекітті. Бұл халықаралық пактіні ратификациялау ел тарихындағы ең жауапты кезең. Осыған орай бүгін Астанада мемлекеттік органдардың дипломатиялық корпустың халықаралық және үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қатысқан конференция басталды. Жиыннан тілшіміз Жазира Досмағамбет тікелей байланысқа шыққалы тұр. Жазира, бұл құжаттың мүмкіндігі шектеулі жандарға береріне қандай пайдасы бар? Рахмет, Индира. Армысыздар, ардақты ағайын. Біріккен ұлттар ұйымы 2006 жылы мақұлдаған халықаралық конвенцияда мүгедектердің жұмыс істеу құқығын қамтамасыз ету, денсаулығын сақтауға, білім алуға және қоғамдық өмірге атсалысуға, жеке бостандығына шектеу жасалмау туралы көптеген құқықтар көрсетілген. Бүгінде бұл құқықтық халықаралық құжатты әлемнің 150-ден астам елі ратификациялаған. Міне, соның қатарына енді біздің Қазақстан да еніп отыр. Осыған орай бүгін сыртқы істер министрлігінде халықаралық конференция өтуде. Оған осы қоғамдық ұйымдардан да, жалпы халықаралық ұйымдардан да өкілдер қатысуда. Бүгінгі конференцияға республиканың түкпір-түкпірінен қоғамдық бірлестіктердің төрағалары қатысуда. Солардың бірі Алматы қаласы Бостандық ауданы мүгедектер қоғамының төрағасы Ұлан Әскербекұлы Үңкәрбеков. Сол кісіден сұхбат алсақ, сіздің қоғамдық бірлестік бүгін немен айналысуда? Енді біздің қоғамдық бірлестік бүгінгі кезде бұл мына мүгедектердің құқықтарын қорғауды, мына қабылданып жатқан заңдарға өзара жаңағы қатысып жатырмыз, талқылап жатырмыз. Сол енді бүгінгі мына конференция сол үкіметпенен біздің үкіметтік емес ұйымдардың өзара жаңағы жұмыстарын ары қарата атаудың бір себебі болып тұр. Конференция барысында өзіңіз баяндама жасап, белгілі бір мәселелерді көтересіз бе? Енді бұл бүгін көтерілетін мәселелер көп болады. Енді уақыттың талқына аздығынан енді сөз жетсе енді айтамыз. Бұл көтеретін мүгедектердің мәселелері өте көп. Ол жылдан жылға жиналып келе жатқан мәселелер. Бұл мысалы арбаменен без барьерный дейміз, сол әрбір қаланың әрбір мекемелерге бөтен көмексіз өзіміз кіріп шығып жаңағы жұмыстарымызды атқаратын. Екінші мәселе бұл жұмыс орны. Бізде көп адамдар жұмыс таппай жүрген адамдар бар. Соларға жұмыспен қамтамасу одан кейін енді мәселелер көп қой, соның бәрін ойлаймын. Енді бүгін бәрі көтерілмесе де енді бұл ары қарата жалғаса береді. Рахмет сізге. Естеріңізге салып өтейін, бізге сұхбат берген Алматы қаласы Бостандық ауданы мүгедектер қауымдастығының төрағасы Ұлан Әскербекұлы Үңкәрбеков болатын. Индира, бізге әзірге біздегі бар ақпар осы. Алдағы хабарларда да осы конференцияда талқыланған тақырыптар жөнінде кеңірек баяндайтын боламыз. Сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Жазира. Бізбен байланысқа шыққан әріптесім Жазира Досмаған.